Сәлем достар, сіздермен бірге мен Сайлау Абди. Бүгін бізде сұрақ-жауап рубрикасы YouTube-тағы, WhatsApp-тағы және Instagram-дағы барлық өзекті сұрақтардың барлығын алып, кішкене сіздерге осындай видео жолдағым келіп отыр. Последний раз сұрақ-жауап рубрикасын 3 жыл бұрын жасаппын. Поэтому енді жиі осындай контент шығарып отырамыз. Сол үшін комментарийға өздеріңіздің сұрақтарыңызды, барлық нәрсені WhatsApp-пен, Instagram-мен, YouTube-пенен қоя берсеңіздер болады. Енді біз жайлап адамдардың сұрақтарына өте берейік, және жайлап жауап бере берейік. Сұрақтардың бәрін жайлап оқи берейін онда. Ең бірінші сұрақ YouTube арқылы қояды бізге. Сұрақта былай дейді: Америкаға бару стоит па? Абди брат, соны айтып жіберші. Қазақтар қанша табады айына? Рахмет дейді. Мен осы уақытқа дейін әртүрлі жауап беріп көрдім. Сол секілді давайте бұған кішкене қысқаша жауап беруге тырысайын. Білмеймін, айына может быть 10 миллионнан төмен табатын болсаң, ай сайын Қазақстанда жүрген табысың 10 миллионнан төмен болатын болса, мен ойымша Америкаға кету стоит сияқты. Енді кейіпшілік айтады, мен бір видео шығардым, Америкада ең төменгі жалақы келгенде айына $5,000 алып отыруға болады деп. Сонда бір Америкада жүрген бауырым маған жазады: сен шындықты айтса, Америкада үйтіп таппаймыз ғой, мен білемін ғой деген сияқты қылып. Сосын мен ода WhatsApp-пен личкада екеуміз сөйлестік американский номермен. Мен оны айтам: давай кел, мен саған $5,000 зарплата тауып берем, бірақ бір аптасы менікі болады. Хорошо, келісесің ба дедім. Сонымен тұртта ол келіскендей болды, бірақ телефонның өшіріп жоқ болып кетті. Понимаете? Поэтому барлық нәрсе адамдардың өздеріне байланысты. Ешқандай уайымдамай, спокойно келе беріңіздер. Уақыт өте келе ол $5,000, $10,000 деген зарплата, ол бір жылда бастапқы келген бір жылдың ішінде істейтін жұмыстарындағы зарплаталардың бірі. Екінші сұрақ қояды бізге: Америкаға өтудің ең оңай жолы қандай? Ең өзекті сұрақ, кстати, осы сұрақ. Бар болса айтып жіберші, мен барамын дейді. Америкаға ең тиімді өтудің жолдары, бұның барлығы адам финансына байланысты деп тіреледі. Мысалы, білмеймін, маған көпшілік адамдар жазып жатады да, но когда сен айтып, бағаларды айта бастайсың, олардың барлығы уже ең арзан таңдайды. Сол секілді қандай жолдармен мысалы өтуге болады? Ең оңай өтудің жолдары. B1, B2 виза тапсыратын болсаңыздар, ол шақырту жасату керек. Желательно Америкадағы азаматтық алған қазақстандықтардан баяғы, солардан алсаңыздар дұрыс, оларды туысқан деп көрсетуге болады. Сондай. Но сіздер білесіздер ма, Америкада жүрген қазақтардың барлығы ол тегін ешкім сіздерге шақырту жасап бермейді. Дәл сол секілді Америкаға барғаннан кейін қазақтардың үйінде тегін сіздерді күтіп алады, орналастырады, шай береді деген нәрсе де жоқ. Оның барлығы Америкада дата көрсетіліп, бұған қазір бәрібір оқыған қазақтар көп, бәрі бірін-бірімен ақша табуға жарысып жатыр. Поэтому әлгі қазақстандықтарға ақша төлейсіздер, білмеймін, может $500. Сіздер өздеріңіз солардың орындарына өздеріңіз қойып көріңіздер. Америкада жүрсіздер, гражданство алдыңыздар, бір жылына бір 2-3 рет адамдар шақыра аласыздар да, сіздер оны, конечно, пайдаланасыздар. Адам ол арқылы виза алып кететін болса, сіз оған айтасыз: маған $1,000 бересің, маған $1,500, $2,000 бересің, мен саған шақырту жасап беремін деп. Дәл сол секілді шақыртудың құны осындай болады. Егер өзіңіздің таныстарыңыз, достарыңыз бар болатын болса, соларға айтқан дұрыс, әрине, олар тегін жасап береді, және Америкаға тегін бара аласыз. Келесі студенттік визаменен мысалы баруға болады. Студенттік визаның өзінде программалар бөлінеді әртүрлі. Желательно ағылшын тілінен кішкене дайындықтарыңызды жақсартып, қымбаттау программаға түсе беру керек. Таңдаңыздар, мамандық таңдауды важно, юридический мамандықтар таңдаңыздар, технология, инженерия саласындағы, математика саласындағы мамандықтар таңдаңыздар. Бұл ретте сіздерге 100% виза береді. Ағылшын тілін хотя бы кішігірім деңгейде білетін болсаңыздар, 3-ші жолы оңай өтудің жолы. Бұл Америкада J1 internship программасы бойынша стажировка өтсеңіздер болады. Программалар таңдау керек, обычно программалықта жылына 4 рет сондай болып отырады. Соларға тапсырып көрсеңіздер болады. Ал егерде бұлардың ешқайсысына прям сәйкес келмейтін болсаңыздар, онда сіздерді либо бақтарыңызды сынап көрулеріңіз керек, қолдарыңыздағы бар документтермен тапсырып, либо кішкене әлемдерді саяхаттап барып тапсырып, содан кейін нақты түрде визаларыңызды алуға болады. Тағы бір универсалды жолдар бар Америкаға өтудің. Бұл Канадаға студенческий визаға тапсырасыздар.
сіз тапсыруыңыз мүмкін, артынан әке шешесі мысалы. Сөйтіп Канадаға барасыздар, Канададан ары қарай границадан Америкаға қарай спокойно өтуге болады. Так, үшінші сұрақ бізде. Абди брат, қандай бизнеспен айналысуға болады, өз ойыңды айтып кетші дейді. Енді негізі бизнесмендер қандай бизнес идеяларды, ондай нәрселерді айтпайды. Ондай нәрселер өзінің басына келетін болса, мүмкіндік болатын болса өздері жасайды, және ақшасын сол салада өздері алады. Сол секілді мен қазір білетінім әйтеуір кім Америкаға, Кореяға барып жұмыс жасап, Қазақстанға ақшасын жіберіп жатыр, және Стамбулға барып товар әкеп сатып жатқандар қазір әйтеуір бақтар жанып жатыр ғой. Так, төртінші біздегі YouTube-та комментарийлардың бірі осы соңғы бір айдың ішінде қойылған екен, мен оны тауып алдым. Ол комментарийда былай дейді: бауырлар, осы ақшаны шетелге бармай өзіміздің елде де табуға болады ғой дейді. Одан да өзіміздің елде қалып, өзіміздің елді көтерейік дейді. Я, ол да дұрыс, ол өте дұрыс нәрселердің бірі, мен оны қолдаймын. Қазақстанда қалып істеуге болады, егер де сіздің производительностіңіз жақсы болатын болса. Сіздің производительностіңіз жылына $100,000 артық елге пайда келе алатын болса, тогда можно Қазақстанда қалып істеуге. Но бірақ сіздер мына нәрсені ойлаңыздаршы, мысалы, қазір көп айтылатын әңгіме ғой бұл араларымызда. Америкаға біздің қазақтар барады, дальнобойшы тракқа жұмысқа отырады, айына $20,000, бір жылда $200,000 табады, бюджетті Қазақстанға жібереді, үй салады. Сіздер білесіздер ме, сол Қазақстанға ақша жіберіп үй салған уақытта Қазақстанда строительный магазиндердің, олардың саудалары жүреді, қаншама жұмыскерлер зарплата алады. Ал Қазақстанда жүретін болса, вряд ли ол, скорее саламайды, и дополнительный адамдардың, олардың да саудалары болмайды, және жұмыстың именно спрос қой бұл жерде. Яғни халықта неғұрлым көп ақша болатын болса, соғұрлым жаратуда әртүрлі бизнестердің көздеріне спроста көптеу болады. Мен ойлаймын, оны әркім индивидуально өзі шешу керек, әркім өзіне жауап беру керек, себебі сіз де жауап бере алмайсыз, басқа адамдардың өміріне, оған сіз үй алып бере алмайсыз, машина алып бере алмайсыз, балаларын жақсы жерде оқыта алмайсыз. Поэтому егер де сіз оларға жақсы нәрсе предлагать ете алмасаңыз, ондай құр сөздердің айтудың қазіргі заманда қажеті жоқ. Потому что өмір сүрудің өзі қиындап бара жатыр. Ал біз қашан Қазақстанға қайтамыз? Когда шетелде жүріп жақсы $1,000,000 тапсақ, қайтамыз, Қазақстанға. Бесінші сұрақ бізде мына WhatsApp-пен жаздыдық қазір. Абди, Америкаға барған клиенттермен сөйлесуге бола ма? Болатын болса, нөмірін берші, сөйлесу керек еді дейді. Конечно болады. Жазыңыздар, мен сіздерге WhatsApp нөмірлерін берем, өздеріңіз звондап, сөйлесіп, хабарласып, сұрақтарыңызды білсеңіздер болады. Онда тұрған еш нәрсе жоқ. Жетінші сұрақ бізде. Абди, визаға тапсырып едім, басқа компанияға мүлдем дайындамады әлі дейді. Интервьюға саған ақшасын берсем, дайындап бере аласың ба? Болса қанша болады дейді. Енді оның бағасын бұлай видеода айтқым келіп тұрған жоқ. Ол культурно емес. Сол секілді личкаға жазыңыз. Егер де сіз Қазақстан уақытымен түнгі уақыттар болатын болса, мен сізді дайындай аламын. Дайындауға болады. 8-ші сұрақ. Абди, брат, Америкаға барғаннан кейін трак жұмысқа кіргізіп бере аласың ба дейді. Жауап берші дейді тоже. Но, конечно, кіргізіп беруге болады. Бұл сұрақты тоже көп қойылады. Прям көп қойылады, постоянно айтамын. Әртүрлі нәрселерді айтамын. Любой каприз за ваши деньги деген нәрсе бар ғой. Так что не только ол трак, TLC license алу керек болатын болса, такси айдауға, разрешение на работу, social security, work authorization, даже налоговая декларация тапсыру керек болатын болса, квартира алу керек болатын болса, ұзақ уақытқа лизингке снимать ету керек болатын болса, кредит скор, кредитный историяны жақсарту керек болатын болса, медицинский страховка, балдарыңызды тегін балабақшаға, мектепке орналастыру керек болатын болса, 1-ші класстан нулевойдан бастап 12-ші классқа дейін. Любой нәрсені хабарласыңыздар. Әрине біздің жұмысымыз осы. Мен 5 жыл бойы 2017-те бастадым ғой. 2017-те жаздан бері түсіріп жатырмын.
әрқашан осы нәрсені айтып жатырмын, адамдар хабарласып жатыр, так что хабарласыңыздар, любой нәрсені істеуге болады. Біздің жұмысымыз ол, менің жұмысым ол. Так что күтемін сізден хабарласуыңызды. Достар, әзірге осы, тағы да сұрақтарыңыз бар болатын болса, қызықты бір контент болатындай сұрақтарыңыз бар болатын болса, комментарийға жазып отырыңыздар. Мен қалай бір 4-5 сұрақ жақсы жинап аламын, сіздерге келесі видеоны арнайтын боламын. Әзірге барлықтарыңызға сау, каналға жазыламыз, колокольчик басамыз, және тікелей эфир болып отырады енді жиі, сол жерде сіздер уақытылы кіріп, уақытылы сұрақ қойып, өздеріңіздің сұрақтарыңызға жауап ала аласыздар. Сіздердің жақсы білгендеріңіз ол ертең Америкаға барып, қиналмай өмір сүруге, қиналмай өздеріңіздің алға қойған мақсаттарыңызды бастауға не істейді, тез мүмкіндіктер береді. Сау болыңыздар.